Жамбылда қазақ-қырғыз шекарасының қайта өзгеруі көптің ызасын тудырып жатыр. Өйткені шекарасымыз жылдан жылға ішке шегініп, жайылы мен өзен суымыздан айырылдық дейді ауыл тұрғындары. Бұл аза билік басшылары болашақта белгіленген сызық тағы өзгеруді депті. Бұған дейін атақонысымыздың біраз бөлігі жат елдің еншісіне кетті деп шулаған халықты ең қатты ашындырғаны енді тарихи қорғандарымыз да қырғыз жағында қалатын болды деп алаңдаулы. Қырғыз бен қоңсылас қазақ ауылдарында жер тарылады дегелі жергілікті жұрттан маза қашқан. Айтуларынша, онсызда осыдан 7-8 жыл бұрын тартылған мына шекарасымы біраз жайылым жерден айырыпты. Ал жуырда шекара қызметкерлері мен аудан басшылары өткізген жиында көршілермен шектесетін 23 шақырым, яғни 250 гектар жер қырғыз еліне өтетінін түсіндіріліпті. Наразы топ ендігі жерде шекарасымы тағы ішке шегініс жасалса, тіршілік тырнысымыз түгел тарлайын деп тұр дейді тұрғындар. Бұл байтақ даланы басқаға бәсірелеп бермеуге бел буған қырғызбен шектес бес ауылдың тұрғындары. Бұған дейінгі бөлісте есеміз кетіп, екі өзеннің тоспасы қырғыз жақта қалды дейді. Қажет кезде көрші жақ тіршілік нәрінен нәр тартқызбайтын көрінеді. Ал шаруалар үшін сусыз қалу, дымсыз қалумен бір. Жер керек жоқ па, ел керек жоқ па? Сонда мынамыз Қытай албасы, мынамыз қырғыз, мынамыз өзбек, аяқ орыс. Оны не қыламыз? Атамыз қорғады деп не қыламыз? Біз қорғамасақ, бізге айтпасамыз шекара. Кімді қорғап отырсың? Қызығушылығы екен пока белгісіз. Өйткені бұл шекара қызметкерлері биыл барды, келесі жыл ауысып отырады. Сол кездегі мемлекеттік мынау госакты жасаған шекара қызметкерлері мен жер кадастрының орталарындағы наверное пайдалары бар. Шекара шебі ауылға таяп қалғанына наразы топ 7 жыл бұрын тартылған шекара сымының қайта өзгеруіне қапалы. Қаншама жайылымдық жер, қаншама халықтың мемлекет берген көк қағазындағы жерлер кетейін деп тұр. Енді бұның қалай болғанын біз түсінбей жатырмыз. Бұл бекітіліп қойған шекара. Ол енді бұл бекітіліп шекарашылар күзетіп тұрған шекара. Неге 10 жыл өткеннен кейін қайтадан жылжиды бұл шекара? Неге қайта қаралады? Бұл парламент бекіткен, президент қолын қойған нәрсе. Атақоныс өткелдің ары жағында қалғанына өкпелі жұрт шекара шебі тағы шегінсе тарихқа қиянат жасалады деп алаңдаулы. Мәселен, мұнда мемлекеттің қорғауында деген мынандай сақ дәуірінің қорымдары көршелде қалып қоймақ. Ал түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатқан атқарушы биліктің жауабы дайын. Үкімет бекіткен бұйрықты орындаған бізде айып жоқ дейді. Бұның алдындағы үкіметтің қаулысында біз қырғыз мемлекетімен арадағы шекараның жолағы 30 метрден 100 метрге дейін болатын. Солай бекіткен, қаулыда солай көрсетілген болатын. Ал енді осыдан бір жарым жыл бұрынғы кейінгі қабылданған үкімет қаулысында бұл қаулыға, бұрынғы қаулыға өзгеріс енгізіліп, 100 метрден кем болмасын деген қаулы қабылданды. Бірінші негізгі себеп осы. Шенділер шекара шебінің 100 метрге шегінуі жерді жатқа бергеніміз емес дейді. Арадағы бейтарап аймаққа бару үшін жергілікті әкімдік пен шекара қызметкерлеріне арыз жазса, алаңсыз кіріп шығуға болады дейді. Мұны жұрт білмейді емес, білет, бірақ су арнасын бұру үшін қағазбастылыққа жүгініп жүргенде көп уақыт кетеді деп күйінеді. Су жеткенше астықты алқап қурап кетеді. Ал жазғы демалыс нысандары қырғыз жаққа қалмас үшін екі елдің өкілдері көрші ел ағайындармен келісіп, орнына өзге жерден жер беріпті. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбылдан.